Өткен видеода нақты айтқанда арғы жылы мен как будто студияның жаңа сериалы қаламға обзор жасап кеткен болатынмын. Сериал туралы айтып, сюжетін қарастырып, сәл-пәл тақылып кеткен болатынмын. Және де сол обзор видео жаман емес қаралып жинап кетіпті, әрине менің каналым үшін. Сондықтан мен әрі қарай осы сериалда нақты айтқанда оның жалғасы операция қалам фильмін айтып талқылап кететін боламын. Ескеретін бір зат бар, бұл сериалды көру үшін 1000 теңге төлеу қажет. Ал мен Азамат ағамен таныспын. Түсініп тұрған шығарсыздар қалай мен бұл фильмді көргенімді. Мен оны сатып алып көрдім. Себебі бұл қаншама еңбек, қаншама тер, жай сұрай салғанда нағыл емеспін ғой мен сонша. Сондықтан сатып алып көрдім. Және де бекер емес екен. Қазір айтып кететін боламын. Ал сендер каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңдар. Себебі осы заттар менің каналым дамуына зор үлес қосады. Және де менің видеоларымда рекомендация шығара бастайды. Ал көп ұзартпай бастайын. Кеттік. Операция қалам фильмі. Сериалдың тікелей жалғасы. Кейіпкерлеріміз сол баяғы. Бір краш, юморист және де оның жиені. Бірақ та жаңада кейіпкерлер қосылған, ойлап қалмаңдар. Олардың біреуі Сақа, ол миллионер, криминалды авторитет, философ, филантроп, псих. Және де оның псих екенін фильмнің басында байқайсың. Пиздец, он айтты осы рөл маған жүгірді. Ты прям, сука, мен шашы білейін Блять, сука. Тағы да айтуға болатын жаңа кейіпкерлер ол екі оперлар. Байгайстанның президенті мен премьер-министріне ұқсайды екен базар жоқ. Оларды бәріміз білетін ментке әлгі Сақауды ұстап алу үшін көмекші ретінде берген болатын. Еске көмекшісі рекламада қосымшаны ойнап байып кеткен походу. Және де менттің бастығы. Қысқаша айтқанда ол Лев Ар деп қойсаң да. Жарайды. Басқа айтатын жаңа кейіпкерлер жоқ. Сондықтан фильмді қысқаша айтып берейін. Абайлаңдар, спойлер деген өте көп болады. Бәріміз білеміз, Зейн ректордың позорын шығарып жұмыстан айырып тастаған болатын. Содан кейін ректор әлгі Сақауға барады да көмек сұрап өзі де түсінбей қалғанын айтып, Зейннің резко байып кеткенін айтады. Сақау бұны естіп ойланып қалады. Және де қаламның жаратылысы сол Зейнде екенін түсінеді. Сақау қайдан білді Зейнде қаламның бар екенін? Может, ол банк тонағанша, болмаса бір бай милфа тауып алған шығар, бәрі мүмкін ғой. Және де Сақаудың өз сөзінен бізде түсінімізге болады. Оның да өзінің қаламы болған. Бәлкім оған да әлгі ақсақал бергенде болар. Бірақ ол қаламды жақсы жаққа емес өзінің керектеріне ғана қолданған. Бірақ бір күні қаламы бітіп басқа сондай сиқырлы қалам іздеген болар. Бұл енді өзімнің ойымдар. Әртүрлі ғой енді. Жақсы сюжетке ораламыз. Дәл сол сәтте үш достар үйінде кайфпен әңгімелесіп, демек курьерді маскадағы адам деп ойлап отырады. Бірақ та барлығы бір сәтте өзгеріп кетеді. Әрине қаламның кесірінен. Демеу Зейннен қаламды сұрайды, Зейн бермейді, демеу ренжиді, бәрі-біріне ауыр сөз айтады, қырлады және де екеуі екі шетке кетіп қалады. Осының бәрі фильмнің 7 минутында болып жатыр. Бәрі тез өзгереді екен базар жоқ. Ал Қалдыбек болса вақу болып қалады. Бірақ қалам үйде қалып қапты. Сол Қалдыбек кальянды салып сыртқа шықса, біреулер келіп оны және де қаламды алып кетеді. Зейн жұлқынып қайтып келеді да келсе демеу және де күзетшілер отыр екен. Не болды деп сұраса, Сақаудың адамдар келіп Қалдыбек пен қаламды алып кеткенін айтады. Бірақ та Зейн Қалдыбекті емес қаламды қайтарғысы келеді. Мұндай зат адамға не істетпейді енді. Ал демеу әрине Қалдыбекті қайтарғысы келеді. Бірақ та әзірше білмейді қалай қайтаратынын. Бірақ та қуанышқа орай сол келесі кеште Сақа отырыс ұйымдастырады. Өте бай, ақуатты адамдар шақыртады. Сол ректорды шақырыпты сол жаққа. Қонақтар келіп жатыр. Бірақ та бір сәтте бір сұлу қыз келеді. Тоже норм қыздар келіпті. Сөйтсе ең сұлу Зейн болып шығады. Гомосек деп ойлап қалмаңдар. Прикол. Ол сол қыздардың көмегімен Сақаудың үйіне кіріп қаламды қайтарғысы келеді. Бірақ қайтару оңайға түспейді. Себебі оған мына қабақ күзетші қарап жүр. Бір айтарым, фильмде осы кейіпкермен және де Зейнмен қызықты сәттер өте көп. Міне біреу. Ауырып қалай қойсаңшы. Мәне, сен еркексің ба не? Еркек болғанда сен бір адам кішкене асығыс екенсің, Назайбау епшекте қысып адамды. Зейн ғана емес, демеде осы отырысқа келіпті. Бірақ та Никонет сияқты емес, Аген сияқты қинапты база жоқ. Ол енді өзінің жиенін құтқаруға келген. Бірақ та оған да оңайға түспейді жиенін құтқару. Не істеп жүрсіңдер? Астыда бастықты өлтіріп кетейін деді ғой жаңа. Жабылып бәрін бір бастыққа қарай алмай жүрсіңдер ма? Құр кетпен астыға түсіп бар. Болды.
оңай шығады екен көттен. Зейн қаламды табады, бірақ та оған біреу тапанша тақайды. Сөйтсе ол әлгі мент екен. Зейн емізіп Қалдыбекті құтқаруға келген айтады. Ал демемен Қалдыбек күзетшін талдырады. Сосын сәл-пәл шайқас болады, қырлар төбелеседі, четко болады, Никунет, анау мынау, агент, бильярд базар жоқ. И соңында басты боспен шайқас. Соншалықты қызық болмады. Сол сәтте бір мақч болады деп ойлап едім. Күзетшілермен шайқаста эпик көбірек болды мына сәтке қарағанда. Бірақ соңғы сәтте Сақау Зейнге тапаншамен атып жібереді. Зейн! Зейн! Тиді ма? Жоқ, тимепті. Нақ отырсың, қаштық. Жоқ, атпапты. Ал әрі қарай классика, жамандар жеңіледі, Сақау түрмеге қамайды, менттің званиясы көтерілді, ал үш дос татуласады. Және де оларға батыр ордені беріледі. Және де олар қаламды жағып жібереді. Фильмнің соңында Зейн әлгі ақсақалға барады. Онымен сөйлесіп отырып достарынан айырылып қала жаздаған айтады. Ал ақсақал болса, ой, неге айтпадың? Оған да беретін едім ғой деп көп сиқырлы қаламдарын көрсетеді. Пиздес па? Құл, боқтама. Солай фильмде бітеді. Фильмді көргендерің бар ма? Сендерге ұнады ма? Комментке жазып кетіңдер. Өзіме фильм қатты ұнады. Актерлардың да ойнағаны өте керемет. Таңғалатын түгі жоқ бұнда. Таза комедия, біраз шетінен драма, боевик, хор деп па. Ой, бля. Бірақ түсінбегенім ана ата сиқырлы қаламды қайдан алды? Ол сиқыршы ма немесе колдун ба, оны біз ешқашан білмейміз. Және де неге ескі кейіпкерлерді көрсетпеді екен? Мысалға Зейннің қызы немесе ректордың баласы сериалда қатты рөл ойнаған кейіпкерлерді фильмге қоспаған енді біртүрлі екен. Және де біз Зейннің өзгергенін байқауымызға болады. Басында ол қаламды алған кезде елге көмектескісі келіп, жағдай жоқтарға барынша көмек беруге тырысқан. Ал енді ондай что-то көрінбейді. Чисто қаламды алғысы келеді ол. Ал басқаға менің претензиям жоқ енді. Мен критик емеспін. Фильм өте керемет. Егер де көрмеген болсаңдар көріп кетіңдер. Ал осымен де мен де аяқтайын. Сендермен болған мен Олжас Тоқыбай достар. Каналға тіркел, лайк басуды ұмытпаңдар. Сау болыңдар, что там?